Баршаңызға қайырлы күн достар. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін шайға өте дәмді, керемет болып шығатын тәтті бәліш, яғни кекс пісіретін боламыз. Бұл үшін бірінші құрғақ ыдысымызға 3 жұмыртқамызды салып, жақсылап миксерлеп араластырып аламыз. Жұмыртқамызды миксерлеп болғаннан кейін үстінен қою сүтіміз, сгущенкамызды және де бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды құйып, жақсылап тағы миксерлейміз. Ұнымыздың барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін аздап ұнымызды сала отыра және де үстінен қамыр қопсытқышымызды салып жақсылап миксерлеп аламыз. Формамызды алдын ала қыздырып және де майдап аламыз. Дайын болған тестамызды формамызға құйып, үстінен мейізімізді өздеріңіздің қалауларынша немесе жанға қосып араластырып пісірсеңіздер болады. 180 градуста 30-35 минутта кексімізді, тәтті бәлішімізді пісіріп аламыз. Мінекей біздің тәтті бәлішіміз дайын болды. Үстіне шоколадымызды ерітіп, әсемдеп, әдемілеп шықсаңыздар болады. Сіздерге осы рецепт ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналым ұнап жатса пікір қалдырып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.